Бұл жігіттер құрмет көрмен жекпе-жек соққы жасайтын жекпе-жек стильдерінен шыққан айттық жоғарыда, сондықтан күрес көп күтпеңіздер. Тіпті күреспеуді әбден ықтимал. Джаватов болсын, Майсурадзе болсын жекпе-жектерінде көбінесе өз еркімен күресе қоймайды. Барынша күрестен аулақ болуға тырысады. Майсурадзе өте денелі көрінеді қарсыласына қарағанда. Жалпы Илмей Аминнің тағы бір қасиеті, бұл салмақ талғамайды. 57-61 тіпті 65 келі салмақ дәрежесінен де шығып кететін кездері болған. Міне осында ерекшелігі бар. Спортшы алаңның ортасын басып алды. Майсурадзе. Отличная комбинация. Майсурадзе. Қалай кіріп кетті, сенімді. Қол емес шынтақпен салса қызық болар еді. Нәтиже шығаруға болар еді деп ойлаймын бұл жерден. Режет угол и поддавливает своего оппонента Георгий. Өзінің ауыр соққыларына сеніп жүрген сияқты Майсурадзе. Джаватов болса керісінше. Джаватов пытается. Ох, есть как раз смена стойки. Левым хуком достал своего оппонента. Боится в клубах. Герген Кыш. Волки гарқылы. Шабулдарын жасыруға тырысады. Сәл-сәл, бір екі сантиметр жоғары. Мне кажется, первые ряды почувствовали этот сквозняк от удара Майсурадзе. Өте сенімді көрінеді Майсурадзе. Ал сақ болу керек. Илмей Аминнің де соққысы бар негізі. Бұған дейін жекпе-жектерінде көргенбіз. Сондықтан спортшы қарсыласының стиліне де бір сыйластықпен қарау керек бұл жерде. Навстречу справа попадает Джаватов. Ығыстыра бастады бірден. Тағы да шық қалды. Бэкфист. Ну как же без бэкфиста, да? Илмей Аминнің жоспар нәзірше түсіну қиын. Енді түсіндіріп көрейін бұл спортшының позициясын. Қазір қарсыласты шаршатуды көздеген сияқты. Бірінші раундты саналы түрде беріп қою сияқты мақсаты. Аренаны айтсай шіркін. Давид дейсі. Төніп тұрады я қарсыластың қасына кәдімдей. Половина раунда позади. Главное не расслабляться. Все-таки Джавадов также опасен стоит. Майсурадзе шашап қалмайдын да сияқты еді. Үш раунд бойы. Бұндай артында жүре беру қатты қиын емес ау деп ойлаймын. Бабында екенін көріп тұрмыз. Илмей Аминн тәуекел еткен екен. Мне кажется, можно даже рефери дать предупреждение. Джавадов. За пассивное ведение поединка, потому что избегает он, конечно же, размена. Дәл, біздің қасымызда жасалынған соққы қой қазір, е? Кәдімдей соққының дыбысын естідік. Міне, алдап отыр қазір. Алдап, сулап, өзіне қарай жақындату. Бір соққы жасалдың амалын көздеп жүрген сияқты. Илмей Аминн Джаватов. Мне красиво, да? Да, неплохо здесь. Отличная была задумка. Эти жинаха, Майсурадзе. Отличный джеб. Джеб тайцэш, хазра. И он пошел в разнос Майсурадзе. В опасности находится Джавата. Потрясен после прощбушенного удара справа. Я и сингреп тур, брак, клюп тур, харсласный битнегар. Меньше минуты до окончания первого раунда остается. Хватит ли времени у Майсурадзе оформить нокаут в первом раунде? Шынымен де бір соқ тек қана аяқта тұрып айқасуға келіскен сияқты жігіттер. Өзара бір жігітше пақ деген былайша айтқанда. Еще один раз права. Тағы да кетті, иә. Тіпті аяқты да көп қолдана қоймайды. Байқасаңыздар, жасалған соққылардың 70-80% бұл қол. Жоқ, аяғы сүрініп кетті бұл жерде. Соңғы секундтар. Майсурадзе тағы да қыстыра бастады.
Колено, кажется, пролетело в печень. Голма, да? Последние секунды первого раунда. Я думаю, все, что все-таки мы в этом поединке увидим вторую пятиминутку. Да. Времени осталось слишком мало для досрочного окончания. Қайта-қайта Мухаммад Ризуановты көрсетіп жатқан ескеретін болсақ, менің ойымша бұл Кахоров Мырзаның бір жоспары бар сияқты. Қазір Илья Минге тиседі-ау деп ойлаймын жекпе-жек аяқталғаннан кейін. Әлде Майсурадзеге барып тиседі ме? Бірақ сондай бір жоспары бар сияқты болып көрінеді. Ну, ринг сайтта бекерден бекер тұрған жоқ бұл Азамат. Он бросит вызов проигравшему, да? Логика баргуэнда. Женгельген, женгельген, ментабулису говорит. Ну, обычно бросает вызов победителю же, правильно? Победители другого подника бросают вызов победителю. Курегенд, бельми, бельком, мастер фантазии. Наши предположения, почему у кейдж-сайда находится Кахоров. Ну, а давайте прямо сейчас вернемся в клетку, где у нас Джаватов. Ильми Амин против Георгия Масюрадзе. А второй раунд. О, бірден қарқынды баставатыр. Джаватов. Екінші раундта белсенді бола түсті бірден. О, өтті. Қолдың сыртынан. Екеуі де бір қатты бір артық қимыл жасамайды байқасаң, және дәл тиіп жатқан соққылардың пайызы үлесі өте көп. В разрез попытался пробить Майсурадзе. К сожалению, Джаватов сам не прессингует своего оппонента, пытается работать вторым номером и часто разрывает дистанцию. Более мощный Майсурадзе на фоне своего соперника выглядит в этой позиции более выигрышно, конечно же. Режет углы постоянно, прессингует своего оппонента ближе к сетке. Но здесь, конечно же, не штанусь хотел, да, Джаватов, но... Болмай қал, да? Жалық пет тәрден. Енді былай... Бұрылуға болмайды қарсыласына. Да. Егер рефери тоқтатпаса, онда жалғастыра беру керек. Босаң суға болмайды. Самое главное правило, первое правило для любого бойца – защищать себя всегда. Кез келген сәтте. Да, конечно. Рефери жекпе-жек барысына араласып жатқанның өзінде де мұқият болу керек. Ал Илья Мин болса, Георгийді жалықтырып жүрген сияқты, бүйтіп алаңға айналып жүр. Ну, слушай, это открытое избегание контакта с бойцом, скажем так. Ну, что за это вот бесконтактный бой? Енді Рауан Бекболатқа да қарсы шамамен осындай тактика таңдаған болады, несінде болса. О-о-о! Прилетело здесь неплохо. Міне тағы да. Қолдары өте жылда. Майсурадзе білет бұны, сондықтан бұлай алыстан атылмайды әрине. Өте сақ болады. Тамаша, Луки Гархла. Пытается сократить дистанцию. Майсурадзе. Я бүйтіп қазір қашып жүрген қарсыластан жалығып, бір шабуылға ашылып қалуы да мүмкін. Майсурадзе. Джаватовтың... Я вот не совсем понимаю, конечно же, тактику и план, если был этот поединок у Джаватова и в целом у секундатов, тренеров и всех остальных причастных к подготовке этого соперника, спортсмена. Но я понимаю, что совсем другой оппонент на него, на Майсурадзе, не готовились. Это понятное дело, но тем не менее. Илья Мин болсын, Майсурадзе болсын, басқа спортшыға дайындалған, а у баста...
Өті жатыр соқтылары. Қайта-қайта бүйірден аяқпен салған соқтылары. Майсурадзенің әрине Ильмяминнің тынысын тарылтады. Последние минуты второго раунда. Қолын төмен ұстап тұрыпты осы қорғануға. Ай, тамаша. Бірақ жеңіл соққылары. Майсурадзе бар күшін салып, әзірше жасап жүрген жоқ сияқты. Міне. Шақындағанның өзінде де тигізе алмайды. Ильмяминнің жауабы бірден. Джаватын байқасаңыздар комбинация көп жасамайды. Міне, бірнеше соққыдан тұратын шабуыл. Осымен екі раунд бойы біз бірде бір клинч, бірде бір күрестің тәсілін көрген жоқ пас. Справа здесь достигает цели удар от Майсурадзе. 30 секунд до окончания второго раунда, тем временем остается. Вот шанс у оппонента. Хайпик, но в защиту приходится удар. Последние секунды. Колено в клинче. Жалпы Джаватовты негізі аяқта тұрып құлатып бір техникалық нокаут жасап отқан спортшы жоқ. Осыған дейін 7 рет ұтылса да оның басым көпшілігі әдіс, қалғаны партерде техникалық нокаут, яғни қарсыласты тейкдаун арқылы құлатып барып қана соққы жаудырып ұтқан. Солардың бірі мысалы Рауан Бекболат, ал таза бір аяқта тұрып айқасып ұтып кеткен қарсылас болған емес. Я с Азаматом полностью согласен. Мархабаевым надо удосрочить. Вот именно такую установку дал. Но сложно, конечно же, когда твой соперник все время... Ну, это звучит грубо в отношении любого бойца, но велосипедит, знаешь. Я. Енді сөзінің жаны бар. Сен қазір бұны көптен алып тұрған жоқсың ғой. Бірақ айттым ғой, Джаватовты былай соққы жасап құлатып, техникалық нокаутпен ұтқан адам жоқ. Тек қана тейкдаун арқылы құлатып, партерде соққы жаудырып ұтқандар бар. Ал таза дәл осы соққының арқасында айласын асырған адам болған емес бұл жігіттің мансабында. Удастся ли Георгию в третьем раунде все-таки оформить технический нокаут? Джаватовтың ұйымылғандай болмақ. Жаңа біраз сөтті енді бұрышында жаттықтырушылары. Не қып тұрсың, 10 минут бойы жүгірдің ғой, болды, қойсайшы дейді. Подключил бокс. Майсурадзе. Енді жұдырықтасамын деп. Майсурадзе Джаватовқа да жақсы мүмкіншіліктер тудырып отыр. Бірақ әзірше қарымта шабуыл жасап қолдана алмайды. Филишев. Дағыстанның Филишев. Қазір Джаватовтың орындауында. Даже успевает Георгий услышать подсказки секунданта своего соперника. Күліп қояды, е? Қой, мынауын болмайды деген шығар. Отличный был джеб. Ең бір нәтиже беріп жатқан соққылары Майсурадзе. Тычок в глаз, кажется, произошел. И... Ну, рефери не остановил, поэтому здесь никаких претензий к Майсурадзе быть не может. Ну и плюс мы должны, наверное, взглянуть на повтор. Ну, не стоит, наверное, так вот свои эмоции подключать. Все-таки дали время на восстановление, если действительно был тычок в глаз. Саусак көлге тиіп кетсе, әдейі жасалмаған түсініп отырмыз. Соққы жасайды. Міне. Майсурадзе. Салу керек. Близок досрочной победе.
Жоқ. Күреспеді. Қалай тамаша қағып түсірді. Майсурадзе. Тағы да джеп. Әлі осы джепке қарсы бір қарымта әдіс таба алмады Джаватов. Енді тек қана мерзімнен бұрын жеңіс құтқара. Джаватова точно. Е. Тек қана бір соқ жасалдың амалызды өгір. Қайта-қайта жаттықтыршылар оверхендке құсайтын бір соқ көрсетеді. Осы сарда да Георгий Майсурадзе в деле. Келсейш бері дейді, я өзіне қарай шақырып провокация жасап отыр. Бұған да көнбейді Джаватов. Джаватов, конечно же, никто не хочет, наверное, вот так вот рубиться. Помнишь первый дебютный поединок Майсурадзе, где... Болмайды екен, сонда да. Деген шыдамды жігіт. Ну, я мог сказать, что здесь сам Георгий не газует сильно, на самом деле. Это был четверкан куш, это скажи мне. Бұны қолмен де жасайды, а аяқпен де жасайды. Кто за это ответственен? Бұл еркін күштің креатив бөлімі. Да, на корне. Лежит такой креатив. Ой, тамаша. Соқ алмасу тағы да жалғастыра беру керек. Встречусь, кажется. Локтем на коротке пробил. Георгий Джаватов. Джаватову необходимо собраться. Последняя минута остается, а именно 90 секунд. Единственная шанс на победу только лишь досрочка. Застоялся у сетки, но здесь отпустил сам Майсурадзе. И снова набрасывается на своего оппонента. Енді Джаватовтың бұндай сильне таңғалмай, мен шыны керек, бұған дейінде. Шамамен осындай мәнерді өнер көрсеткен білеміз. Минуте! Самам жүргі көрдіңді, я, қазір. Менші минуте! Кресіпті көрді, аяқ қомтылды, бірақ енді мұнадай шаршаған күйде. Ну, слушай, по всем этажам сегодня поработал Майсурадзе. И лоу-кики были, и мидл-кики, и хай-кики, и всевозможные Ушира Маваша и Орагири были. Ай, болмады. Енді жылдамдық бұрынғыда емес, е, алғашқы раундтарда емес. Егеуде шарша. Қарқын бәсеңдеді. Ну, Майсурадзе понять можно. Он устал просто постоянно гонять своего оппонента по октагону. Жақсы бұл. Здесь ошибается, провалил своего оппонента Джаватов, но воспользоваться максимально этой ситуацией не смог. И поединок завершен. Ждем официального судейского решения. Ну, можно уже заочно Майсурадзе поздравлять с победой. Думаю, что здесь апсета никакого и быть не может, и не пахнет. Ну, конечно, хотелось бы, конечно же, нокаута, но нужно отдать должное Джаватову. Он держался до последнего. Очень много жестких ударов пропустил в этом поединке. Казахстан!